Жамбыл облысында алтынды белден қазғандар ұсталды. 9 адамнан құралған қылмыстық топ жасанды шахта жасап, сол жердің алтынға бай құм тасын ұрлап келген. Қайлар Мойынқұм ауданына қарасты Ақбақай ауылына жақын жер учаскесін кен орнына айналдырып жіберген. Олар сол жердегі бағалы тастардың бәрін қопарып алып, пайда көрмек болыпты. Бірақ бұл жолы дәл қылмыс үстінде ұсталып қалды. Күдіктілердің осы кәсіппен қанша уақыттан бері айналысып келгені белгісіз. Бірақ олардың өз жұмысына тыңғылықты дайындықпен келгендер байқалады. Тіпті киіз үй тігіп осында қонатын болған. Ал кесек тастар Шу өзенінің маңындағы шаруа қожалығына жеткізіліп келген. Өйткені мұнда алтынды тастан ажырататын жасырын цех істеп тұр. Тінту кезінде алтын кенді өңдейтін екі құрал, құмды тазартуға арналған екі аппарат, сондай-ақ 10 тонна көлемде кен тәркіленді. Қазіргі уақытта тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде, тиісті сараптамалар тағайындалды.